Сәлеметсіңдер ме оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге уәде етілген шығым тақырыбындағы сабағымды дайындадым. Оқушылар неге шығымға қатысты есептерді шығара алмаймыз? Оның бірден бір себебі осы шығын дегенді түсінбейміз. Шығын жалпы не екендігін. Болмаса оны шығын деген сөз бар, сонымен де шатастырып жатамыз. Мен сізге осы бүгінгі бірінші бөлімдегі сабағым шығымға қатысты жалпы 2 сабақ дайындадым оқушылар. Бүгінгі сабағым соның біріншісі жалпы шығымды түсіндіріп беремін сіздерге. Шығым дегеніміз не? Жалпы мысалдармен. Келесі екінші сабағым бұл жақта тек қана практика жасаймыз. Яғни шығымға қатысты есептерді шығарып үйренетін боламыз. Енді оқушылар осы жерде шығыммен неге шатастырамыз? Екеуін ажыратып алайық. Жалпы шығым мен шығын. Біздің тақырыбымыз шығым, мына болса айырмашылығы. Жалпы шығын деген нәрсе ол бір заттың азаюы, кемуі деп түсінейікші. Мысалы, мен осы айда көп шығын шығардым деп айтамыз. Мен шығынды алып кеттім. Яғни бізден белгілі бір заттың азаюы, кемуі, түсінсеңіздер. Яғни азаюы деп қойын. Одан кейін біздің сабағымыз ол химиядағы шығым. Шығым деген ол сіздің жасаған жұмысыңыздың нәтижесі. Яғни қандай болды сапасы, жұмысыңыздың сапасы, қаншалықты сапалы болды деген сияқты, соны есептеу үшін осы шығым қолданылады. Яғни жұмыстың нәтижесі деп қойын. Жұмысыңыздың нәтижесін білу үшін осы шығымды қолданамыз. Енді оқушылар, сізге түсінікті болу үшін бір мысал айтайын. Мен оқушыларды сабаққа шақырдым. Осындай зуммен сабақ болып жатыр делік. Яғни сабақ. Оқушылар ол жерде басында сабаққа 50 оқушы кірді. Яғни 50 оқушы менің сабағымда отыр. Кірді сабағыма, менің сабағым болып жатыр. Енді сабағым біткеннен кейін сабағымның соңына қарасам, мен оқушылардың 50 емес 30 оқушыны көремін. Яғни соңына дейін қарап отырған оқушылар 30 екен. Енді мен жұмыстың нәтижесін, сапасын білу үшін осы жерден шығымын есептеймін. Яғни соңына дейін отырған 30 оқушыны жалпы кірген 50 оқушыға бөліп 100-ге көбейтеміз. Сол кезде 60%. Яғни осы шыққан 60% жұмыстың нәтижесі. Яғни жұмыстың нәтижесі. Жұмысым қаншалықты сапалы, нәтижелі болғанды көрсетеді. Яғни бір нәрсенің азайып кеткендігімізді есептеп жатқан жоқпыз. Бұл жерде жұмыстың жалпы нәтижесі қандай болды. Яғни 100%-дан мен қанша пайыз жұмыс атқардым. Яғни мен 100%-дан 60%-ға жұмысым теңделеді. 60%-ға жұмыс жасаппын деген сияқты өзіңізге бекітесе, мен 60%-ға жұмыс атқардым деген сияқты. Енді бұдан да түсініктірек болу үшін сіздерге тағы бір мысал келтірейін. Мысалы, біз пирог жасаймыз дерге, сіз пирог жасайын деп жатырсыз, оны жасау үшін, оны әбден жасап үйреніп қалған, пирогтары күшті шығатын адамға барасыз, және айтасыз, маған пирогтың рецептін бересіз, мен пирог пісірейін деп едім деген сияқты айтасыз. Пирог бұл жерде айтады сізге рецепт ұсынады. Яғни сен пирог күшті көтеріліп, және күймей әдемі пісу үшін сен 200 грамм май қос дейді. 200 грамм сүт қос дейді. Яғни грамда барлығын өзінің бекітілген санымен айтады. Одан кейін 200 грамм не бар? 10 дейік. Осыларды қосып араластырғаннан кейін сенде 600 грамм, яғни барлығын қосты, 600 грамм теста дайын болу керек. Яғни сен теста 600 грамм шығу керек. Сол кезде сен пирогың әдемі көтеріледі, және сол 20 минут, 30 минутта пісіп шығады деген сияқты сізге дайын рецепт береді. Сіз әлі істеген жоқ, сізге дайын рецепт берді. Яғни бұл дайын сан оқушылар теория. Сіз әлі істеген жоқсыз. Сіз теориялық тұрғыдан ғана ақпарат алдыңыз. Әлі жасаған жоқсыз. Енді сіз тура солай жасайсыз. 200 грамм айды қосып, 200 грамм сүтін, оның жұмыртқасын сияқты барлығын қосып, сіз теста жасадыңыз. Бірақ сізде 600 грамм емес, 580 грамм теста дайын болды. Теста. Яғни сіздікі 600 грамм емес, 580 грамм. Яғни бұл жерден түсінетініміз оқушылар, кез келген жұмыс 100%-ға
шыға бермейді. Яғни 100%-ға біз ұмтыламыз. Яғни 100%-ды жасап шығуға, мысалы сіз тура ана кісі айтқандағыдай жасап шыққыңыз келді, барынша барлығын дұрыс қостыңыз, 200 грамдап барлығын қадағалап отырып қостыңыз, бірақ сізден 600 емес 580 шықты. Бұл кез келген мысалды алсаңыз болды. Жерде мен сізге пирогты алып тұрмын. Мысалы, ол неден оқушылар? Өйткені біз жұмыс жасау сәтінде практикада, өйткені жасаматырмыз қолымызбен. Сол кезде сіз мынаға майды құясыз, сүтті құясыз, оны мысалы стаканда болады, оны сіз жаңа араластыратын ыдысқа құясыз. Сол кезде құйыватқан кезде жанынан ағызған кезде ақ кетеді, оқушылар. Одан құйып болғаннан кейін тағы түбінде қалдығы қалып кетеді. Яғни осындай белгілі бір қалдықтар ақ кеткеннен, түбінен қалып кеткеннен бізде 600 емес 580 грамм шығып қалды. Яғни біз 100%-ға ұмтыламыз, бірақ оған жете бермейміз. Яғни бұл біздің өзіміз жасағандықтан бұл практика болады. Яғни біз оны жасадық қой, өзіміздің практикамызда, өзіміздің әрекетімізде болды. 600 граммға ұмтылдық, бірақ бізден жаңағыдай ақ кету, төгіліп кету деген сияқты жағдайлардан кейін 580 грамм шықты. Енді осы жұмысымның нәтижесін, сапасын білу үшін мен шығымын есептеймін. Яғни это тең масса практиканы, яғни практикада болған жұмысымның нәтижесін мен бөлемін теорияға. Көбейтеміз 100-ге. Масса практика менің 580, оны бөлеміз 600 граммға. Көбейтеміз 100-ге. Міне. Яғни оқушылар қарасаңыздар, мен басында 200 граммдарға бөліп жатқан жоқпын, яғни шыққан общий өнімнің санына бөліп жатырмын. Яғни басында бізге теориялық тұрда дайын рецепт бойынша 600 деп айтты, бірақ біз қолмен өзіміз практикамызда жасап көріп едік, ол 600 емес 580 шықты. Яғни ол аз болады всегда, теориядан аз болады практика. Енді 580-ді 600-ге бөліп 100-ге көбейткен кезде 96-да 6% шығады. Яғни 96-да 6% дегеніміз бұл біздің жұмысымыздың нәтижесі. Яғни молодец, 90%-дан жоғары жасаған, демек жақсы көрсеткіш. 96-да 100%-дан мен 96-да 6% көрсеткен жұмыстың нәтижесін. Солай түсінсеңіздер болады. Яғни байқасаңыздар, шығым жұмыстың нәтижесі. Нәтижесін анықтап жатыр. Қандай болғандығын, 100%-дан қанша көрсеттің. Енді өзіміздің химиямен байланысты көрейік, оқушылар. Жалпы өзінің формуласы шығымның этамен белгіленеді, яғни белгіленуі. Это неке. Кейбір жерде оқушылар бұны омегамен де белгілейтін жерлер бар. Бәрібір қатты айырмашылығы жоқ. Енді бізге химияда лабораторияда зертханалық жұмыс жасайын деп жатырмыз. Сол кезде бізге дайын зертханалық жұмыс береді. Өздеріңіз кітаптағы оқып жүрсіздер. Сіздерге айтады, мысалы 5 грамм натрийге қосамыз, 5 грамм, мыяқта мысалы натрий бар делік, мыяқта не дейік, мысалы сутек дейік, сутек бар дейік. Яғни 5 граммға 5 грамм деп қойып, 2 грамм сутекті қосқан кезде сен аласын 7 грамм натрий H гидридін. Яғни осындай сізде дайын зертханалық жұмыс бар. Енді сізге тапсырма осыны жасауыңыз керек. Яғни сіз өзіңіздің практикаңызда осыны көруіңіз керек. Сізде тура осылай 5 грамм натрий аласыз, 2 грамм сутек аласыз, бірақ 7 грамм натрий H емес, сіз 6,8 грамм натрий H аласыз. Яғни сіздегі дайын берілген 7 грамм, ол бізде теория, яғни дайын зертханалық жұмыс. Уже жасалып жатқан жоқ. Ол дайын рецепті оның, жасалуының. Ал енді сіз оны өзіңіз практикада жасап көрдіңіз, ол кезде 6,8 грамм шықты. Яғни сонда мына жаққа формулаға жазып түсінейік. Сонда 7 грамм дегеніміз ол бізде теориялық. Қазір қошыларым. 7 грамм дегеніміз теория. Ал практика жасап көргеніміз ол бізде 6,8 грамм. Біздің жасағанымыз ол практика, көріп жасағанымыз. Ол әрқашан 100% ұмтыламыз, бірақ 100% бола бермейді. Белгілі бір сан аз болады. Жаңағыдай, мысалы сіз жасап жатқан кезде пробирканың жанына ақ қалған шығар, құйған кезде жерге тамып кеткен шығар, болмаса түбіне қалып қалған шығар деген сияқты жағдайлардан кейін бізде 100%-ық сан шыға бермейді. Енді осының шығымын есептеу үшін біз
практиканы 6,8-ді бөлеміз 7-ге және 100-ге көбейтеміз. Сол кезде тең болады 97%. 97-ді біріктен 97%. Яғни жақсы, иә? Негізі жақсы көрсеткіш, өте жақсы көрсеткіш. 100%-дан 97% көрсеткіш көрсеткенбіз жұмысымызды. Міне, бұл жұмыстың нәтижесі қандай болды, иә? Ал енді қасына оқушылар, мен мына жерге қасына әдейі жазып қойдым, мысалы есептен, реакциядан деп, иә? Практика дегеніміз ол есептен, яғни есептеп өзіміз шығарған кезде шығады практика. Яғни есепте ол солай беріледі, сан беріледі, сол практикада қолданасыз. Ал реакциядан деген нәрсе біздің реакциядан өзіміздің есептеп шығарғанымыз, яғни дәлме-дәл сандар бойынша шығарғанымыз, ол теория болады оқушылар. Ал практикада ол іс-әрекет жүзінде болған. Мысалы бізге қазір соңында сабақтың соңында мысал орындаймыз, сол кезде түсініктірек болады, иә? Масса практика. Енді оқушылар қараңыздар, астына мен пропорция беріп қойдым. Мына формуланы түсінуі қиын оқушылар. Формулада қай жерге қай санды қоямын, иә? Кейде мысалы бізде көп оқушылар практика мен теорияны орнын ауыстырып жатамыз, иә? Ол кезде есеп дұрыс шықпайды, яғни теорияны жоғарыға қойып, практиканы астына қойып жатамыз. Сондай сияқты шатасулар, қиындықтар туады оқушылардың арасында. Сол үшін сіздерге бір жағынан оңай болу үшін теорияны қолдансаңыз, қателестім, кешіріңіздер, пропорция қолдансаңыздар болады. Яғни пропорция бізде химияда көбесе пропорциямен шығарылады, иә оқушылар? Пропорцияда білу керек нәрсе, масса теория, яғни теория масса ол әрқашан 100%-ға тең. Өйткені ол идеальный ғой, иә? Сізге бағана рецепт берді ғой, прям көтерілген, әдемі піскен пирогтың рецепті, ол бізде 100%. Яғни 100%-дық пирогтың рецепті осы дегенде. Ал сіз оны жасап көрдіңіз, ол 100% емес, иә? Жаңағыдай ақ қалады, түбінде қалып қалады деген сияқты. Сол кезде ол практикаңыздың массасы болады да, ол жерде 100%-дан төмен сан шығады. Мысалы, 90% болуы мүмкін, иә оқушылар? 80% болуы мүмкін, 40% болуы деген сияқты. Яғни ол 100%-дан әрқашан аз болады. И сол шыққан нәрсені сіз өзіңіздің жұмысының нәтижесі деп қабылдайсыз. Яғни шығым. Шығым ол жұмыстың нәтижесі. Одан кейін ол өнімге қатысты есептеледі. Қазір мен түсіндірейін, оны сіздерге мысалы өніммен қалай есептейміз. Жалпы химияда жаңа реакциямен қайттан жазайын, түсініктірек болу үшін, натрий қосылған H2 болды, иә оқушылар? Шығады натрий H. Теңестіреміз, мына жаққа 2, мына жаққа 2 қоямыз. Осы жерден оқушылар түсініп алайық. Мынау және мынау бізде натрий мен H, яғни бастапқы екеуі реакцияға түсіп жатыр, иә? Әлі шыққан зат емес, әлі бастапқы заттар біріне қосылайын деп жатыр. Бұлар реагенттер деп аталады оқушылар. Реагенттер. Ал бізде шыққан зат, бұл бізде өнім деп аталады. Оны өздеріңіз де білесіздер, иә? Бұл бастапқы өзі реакция жазып үйренген кезде білдіңіздер. Яғни осы біздің шығымымыз өнімге қатысты есептеледі. Яғни өнімге қатысты есептеледі. Бағана байқасаңыздар, мен 6,8-ді 7 грамға бөліп 100-ге көбейттім. Яғни мен мына жақтағы 5 грамм және 2 грамм дегендерді алған жоқпын ғой, 5 грамм 2-ге бөлген жоқпын. Яғни реагенттердің массасын алмайсыздар. Яғни реагентке қатысты есептелмейді шығым. Шығым өнімге қатысты есептеледі. Шығымымыз өнімге қатысты есептеледі. Яғни өнімде қанша грамм шықты, соны сіз шығымның формуласына қоясыз. Енді сіздерге одан да түсінікті болсын тағы бір мысал берейін. Бізде көбінесе осындай жағдайлар болады, иә? Көп болады өмірімізде, иә? Біз бір күшті, бір 100%-дық нәтижені күтеміз, иә? Ожидание бізде күтеміз. И біз оны күткен затымызды шығару үшін жасап көреміз. Бірақ бізде болмай қалады, иә? Күткеніміздей болмай қалады. Сол сияқты, мысалы, сіз осындай жұмыртқаны әдемілеп қорып шығуды көрдіңіз суретін. Осындай әдемі болады екен, суретке қарасаңыз. Иә? Көрдіңіз осылай. Оны сіз жасап көресіз, бірақ шын мәнінде ол олай шықпады, иә оқушылар? Жұмыртқаның сарысы мына жаққа қарай ағып кетті, мына жер былай болып қалған, мына жақтардың бәрі ағып кеткен деген сияқты. Яғни оқушылар, ожидание дегеніміз теория. Ол всегда 100% болады.
яғни ол идеальный біз үшін. Сіз сондай бір күшті, өзіңіздің мысалы түріңізді өзгертейін дедіңіз, шашыңызды өзгертейін дедіңіз, болмаса бір киімді көрдіңіз, сондай бір күшті болып тұр суретте, прям күшті 100%-дан әдемі болып тұр. Енді сіз оны практика жасайсыз ғой, киіп көресіз, я өзгертіп көресіз шашыңызды деген сияқты. Я бояну жағынан болса, қыздарда мысалы солай көрген кезде, ол реальный жағдайда, яғни өзіңіздің практикаңызды көрген кезде, ол сіз күткендей де болмай қалады, я жараспай қалады, я дұрыс боялмай қалады деген сияқты, яғни реальный жағдай ол біздің практикамыз. Яғни мына жақта формулада өзгерткен сол. Это реальный, ол біздің практикамыз. Өйткені біз практикада қолданып көреміз, оны реальный қандай екенін көреміз сол кезде. Ал ожидание ол біз көрген жоқпыз, оны тек қана суретін ғана көрдік. Ол теория. Ол всегда теория түрінде тұрады. Яғни теория ол 100% нәрсе. Одан келесіде мысалы кексті алайық. Кексті қарасаңыздар, мысалы біз күшті кекс көрдік, пісіргіміз келеді деген сияқты, әдемі, көтерілген, одан кейін күймеген деген сияқты, піскен ішінің бәрі. Ал біз оны тура сол рецептпен жасап көрдік оқушылар, бірақ не болды? Көтерілмей қалған, және оның іші піспей қалған. Ол реальный жағдайымыз, яғни біз өзіміздің практикамызда көрдік оны. Сөйтсек, ол күткен жағдайымызда болмай қалады, белгілі бір процент. Енді мынау пропорция бойынша, яғни ожидание, ол всегда 100%, әрқашан 100%. Оны біз 100% көреміз. Ал реальный біз жасаған кезде ол жаңағыдай болып қалады. Бір жер кем болып қалады, жетпей қалады деген сияқты, ол сәйкесінше 100%-дан аз болады екен. Енді осы мысалдармен сіздерге шығым жалпы түсіндірек болды деп ойлаймын, формуласымен бірге. Енді қараңыздар, бізде оқушыларда есепте көбінесе әртүрлі келе жатады. Мысалы, моль бойынша келе жатады. Мысалы, 6 моль натрий әрекеттесті сумен деген сияқты мольмен беріледі, шығымын есепте деп айтады. Бірақ біз бұна бірінші формуланы ғана жаттап алғанбыз, массамен берілген. Біз айтамыз, менде моль берілген, қалай мен массаға қоямын деген сияқты оқушылар арасында қиындық туындайды. Бірақ қараңыздар, шығымда 3 түрлі жағдайда да қолдана береміз. Егер сізде көлем берілсе, яғни литр берілсе, сіз екінші формуланы қолданыңыз, яғни В. Қараңыз, бұл литр бойынша қолданылады. Одан үшінші жағдай, сізде егер моль берілсе, жаңағы айтқандай 6 моль, 3 моль деп берілсе, онда сіз осы ню бойынша, ню немесе N деп те келеді есептерде, осы үшінші формулаға саласыз. Яғни ол жақтарынан қиындық тудырмаңыздар, өздеріңізге. Ол қиын нәрсе емес. Егер масса берілген болса, массасы 2 грамм деп грамм берілген болса, бірінші формуланы қолданыңыз. Литр берілген болса, екінші формулаға салыңыз. Егер моль берілген болса, онда үшінші формулаға қарайсыздар. Ал оқушылар, енді білгенімізді практикада көрейік пысықтап. Бірінші мысал. Көлемі 11,2 литр оттек сутекпен әрекеттескен кезде 20 литр су түзілген. Практикада болған. Теориялық мүмкіндікпен салыстырғандағы өнімнің шығымын есептеңдер. Теориялық деп тұр, теориялық мүмкіндікті. Яғни қазір біздің есептеп табатынымыз ол теориялық литр болады, көлем болады. Бірінші реакциясын жазып аламыз. Оттек әрекеттескен сутекпен шығады H2O. Теңестірейік, алдына 2 қоям, сутегім 4 болып кетті, жаққа 2 қоямыз. Енді осы жерден бізде айтады, тақап жазып жіберіппін ғой. Мына жерде 11,2 литр дейді оқушыларымыз, тағап қалды. Оттек суымыз теориялық, біз білмейміз, қазір есептеп табамыз. Ал мына 20 литр оқушылар, бұл бізде практика. Практикада жасалып көрінген, сондай 20 литр су түзілген екен. Ал теориялықта қазір есептейміз. Енді астына жазайық. Оттектің астына 22,4 литр, яғни литрдің астына литр жазамыз. Алдында ешқандай коэффициент болмағандықтан 1 моль, яғни 22,4. Ал суда бізде 2 моль, сол үшін 2-ні 22,4-ке көбейтеміз де 44,8 литр дейміз. Осы жерде бізде пропорция пайда болды. Пропорциямен судың теориялық көлемін тауып аламыз. Яғни 11,2 литріміз X литр, ал 22,4-іміз 44,8 литр. X-іміз тең болады. 11,2-ні көбейтеміз 44,8-ге, бөлеміз 22,4-ге. Шығады 22,4 литрге. Бұл 22,4 литріміз теория. Яғни теориялық тұрғыда судың көлемі екен.
Ал практикада 20 литр жасалынған екен, иә, көрдіңіздер ма? Практика 22-14-тен аз, иә. Жаңағыдай белгілі бір мөлшер қалдықтары жоғалған, түсіп қалған, ақ болған деген сияқты. Келесі, енді осыны қолданып формулаға қоямыз, оқушылар. Бірінші тәсілдік, яғни формулаға қою. Это тең в практиканы бөлеміз в теорияға. Көбейтеміз 100-ге. Яғни практикамыз бізде 20 литр. Иә? Есепте берілді 20 литр. Бағана есептен деп сізге жазып қойған едім, иә? Масса практиканың қасына есептен деп жазып қоймын, мінекей осы. Қойып жатырмын. 20-ны бөлемін в теорияға, ол бізде 22,4. Ал масса теорияның қасына жоғары жақта формулада мен реакциядан деп жаздым, иә? Мінекей біз реакциядан оны есептеп тауып алдық, оқушылар. Яғни реакциядан біз теорияны есептеп тауып алдық. Сол үшін бағана жоғары жақта мен формуланың қасына есептен, реакциядан деп жазып қойым, себебі сол еді, оқушылар. Сіздерге одан да түсінірек болу үшін. Енді осы жерден 20-ны бөлеміз 22,4-ге, оны көбейтеміз 100-ге. Көбейту 100 жазбадым. Тең болады 89-да 2, яғни 89%. 89-да пайыз. Яғни жұмыстың нәтижесі 100%-дан 89% болған екен. Жақсы көрсеткіш. Енді оқушылар, бұл біздің формулаға салған жолымыз, бірінші тәсіліміз. Енді екінші тәсілмен көрек, ол пропорция бойынша. Пропорцияда қалай еді? Теория ол әрқашан 100% дедім, теория бізде қазір 22,4. Яғни 22,4 литрді сіздер әрқашан 100% дейсіздер, өйткені ол идеальный, артық кемі жоқ. Ал біздің практикада қолданғанымыз ол 20 литр, оны x% дейсіздер. Осы жерден x-іміз шығады 89%. Яғни бірдей шама шығады, екеуінде бірдей жауап. Тек екі түрлі әдіс. Біреуін формулаға салдыңыздар, біреуінде пропорцияға салдыңыздар. Қайсысы оңай, соны қолданыңыздар. Мынау екінші тәсіл, бұл пропорция. Ал формулаға салдым, ол бірінші тәсіліміз болады. Байқадыңыздар, оқушылар, бұл шығымның көлемге қатысты формуласын қолдандық. Негізі түсінсеңіздер, қатты қиын емес. Келесі екінші мысалымызға назар аударайық. Бұл жақта массасы дейді. Бұл жақта демек граммен берілген екен. Массасы 12,5 грамм калий, күкірт қышқылмен әрекеттескенде түзілген калий сульфатының массасын есептейіндер. Практиканың шығымы 30. Оқушылар қараңдар, шығым беріп қойған, бізге массасын есептеу керек. Яғни өнімнің массасын есептейміз. Кетті, калий қосылады, күкірт қышқылмен H2SO4-пен шығады, калий 2SO4 және H2. Реакцияны теңестірейік. Калийдің алдында 2 қойым. Осы жерде калийдің массасы менде 12,5 екен. 12,5 екен. Енді маған табу керек калий сульфатының массасына массасы табу керек, яғни x грамм. Енді астына олардың малярлық массаларын жазамыз. Малярлық массаны білесіздер, периодтық кестені есептейміз. Калийдікі 39 2 78. Ал мына жақта 78 қосылған 32, күкірттікі және оттектікі 16, оны барып 4-ке өтеміз 64, сол кезде общий шығады 174 екен. Міне, бағанағыдай пропорция пайда болды. Яғни 12-де 5 граммда x, ал 78-де 174 екен. X-іміз тең болады. 174-ті көбейтеміз. 12-де 5-ге бөлеміз 78-ге. 27-де 8. Бұл 27-де 8. Не болады, оқушылар? Теория болады. Яғни біздің есепте шығарғанымыз, яғни реакциядан шығарғанымыз. Бұл теория. Енді екі тәсілге салып шығарамыз. Екі тәсілге салып шығарайық. Бірінші тәсіліміз ол формулаға қоямыз. Масса практиканы бөлетін еді масса теорияға. Оқушылар, көбейтеміз 100-ге. Енді орындарына қоямыз.
орнына қойған кезде қараңыздар, бізде масса практика белгісіз, бірақ шығымымыз 80%, яғни 80% тең масса практикамыз x, теориямыз бізде 27-де 8 көбейту 100 тең болады. 80-ді 27-де 8-іміз бізде теория, 22,4, 22-де 24 грамм екен. Бұл бізде өнімнің массасы. Қай өнімнің? Калий сульфатының массасын тапты. Біз шығым тапқан жоқпыз, бұл жақта шығым беріліп қойған. Бағана есепке сәл керісінше берілген. Енді осыны пропорциямен көрейік. Екінші тәсіл бізде пропорция арқылы. Яғни масса теория ол бізде әрқашан 100% дедік. Демек, 27-де 8 граммымыз ол бізде 100%. Ал өздерінің берген 80% шығымы ол x. Яғни осыда қанша грамм деген. Яғни 80-ді 27-де 8-ге көбейтіп 100-ге бөлеміз. Сол кезде жаңа шыққан 22-де 24 граммымыз шығады екен. Мінекей, бұл бізде жауап. Массасы калий 2,4 массасы. Бұл жерде оқушылар бағанағы бірінші мысалға керісінше берілген. Бірінші мысалда біз шығымын есептеп тапсақ, ал мына жақта шығым берілген өнімнің массасын тауып жатырмыз. Яғни өнімнің практикалық массаны тауып жатырмыз. Келесі оқушылар үшінші мысал. Үшінші мысалда массасы 15 грамм магний тұз қышқылмен әрекеттескенде түзілген магний хлоридінің массасын есептеңдер, өнімнің практикалық шығымы 95% дейді. Бұл екінші мысалға өте қатты ұқсайды оқушылар. Сол үшін бұны сіздерге қалдырайын. 15 грамм және өнімнің шығымы берілген. Шығым берілген, сіздер магний хлоридінің массасын есептеп табасыздар. Жақсы. Екінші мысалға қатты ұқсайды оқушылар. Осы үшінші мысалды сіздерге қалдырдым. Өздеріңіз шығарып тексертсеңіздер болады. Яғни тексеріп айтамын. Болмаса жауабын комментарийға жазып кетіңіздер. Сол жерден міндетті түрде сізге жауап беремін. Бүгінгі шығымға арналған жалпы шығымды түсіндірген сабағым осымен тәмам. Осы сабақтан кейін оқушылар міндетті түрде шығымға арналған практикалық сабағымды көріңіздер. Ол жақта бұйыртса тек қана шығымға қатысты есептер шығаратын боламын. Жақсы оқушылар, сау болыңыздар.